бізге ең бірінші солан барған жаң өзен жағалап әйтеуір қайда жол тауып бір жағалап бардық қой. Барғаннан кейін мен бірінші рет сол жерге бардық, сен кімдер төбенің басына шығып келді, Нұрғиса мен Асылбек. Сөйтіп бар, ол қуанып ананың басында бір бейіл тұрды. Ананың басында аңырақай шайқасын, Қабанбай батырдың құрметіне аңырақай шайқасынан белгі деп бұрынғы 1800 жылдары қойылған екен бір тас, қасына кешегі осы заманға осы дәуірге тағы тас қойыпты, белгі қойыпты. Мен сол жерде ойладым, енді қанша ана жер қуыс. Және біз әні қуыс демек бұл жерде сол Қабанбай батыр осы жерде жатыр, өйткені барлығын жаңадан келіп тұр деп. Бұл белгі бекерден бекер келіп қоймайды, бірақ белгіні қойғанда Қабанбай батырдың зиратын көрсетпеген. Сонымен не керек, біз енді өзеннің оң жағыменен әйтеуір жақындадық қой. Қарасам алдында мінекей қаншама өзеннің аңғарында су кезде түскен, бұл су жайылып алған, қайнан су кеткен деп. Сосын енді мен бір жақсы енді оғанда рахмет, Қызылорда Алтын Күлге деген сұратқам, сон айтты ана Қызайдың зираты бар деп. Мен Қызайдың зират, Қызайдың зират дегеннен кейін қаншадан әйел адам жас келген деп мен Алтын Күлге сұраттым, онда түсті өзен екі айырылады деді. Жылап тұрып. Жылап тұрып, сонда әрекет өзен екі айырылады деді. Сол екі айырылған жерде жоғарыда Марал бабаның кесене сияқты кесене тұр. Ол жартылай құлапты деп. Сол жерде қасында тағы рулар, мен ар жағын алмадым деп. Мен бірден түсіндім. Яғни ол бір ерекше белгі. Сөйтіп сол жерге барсақ, сол мінекей кездестік қой. Жартылай құлап тұрған төбенің басында тұр. Енді төменде қарасаң, ана жерде мен сендерге айтқан жоқым, сол бірінші күні біз зираттың маңын іздедік қой шарлап. Сүлеймен би атаның басындағы зиратта болдық. Сол жерде мен оңықтан бұғанадан бір ерекше белгі түсті де. Соны жібермеді. Сол оңға қарай былай жүресің деген сияқты маған депті. Бірақ енді ол жерде Алла сапыран оны сұратып белгінің есімін қалай дегенге мүмкіншілік бар. Яғни ақпарат маған да жалып тастады. Аян көремді әрбір қайдан машинаның ішінде ұйықтап көзімді ілдірген, бірақ оны сондай арпалыс болып кетті. Ешқандай дерек аян алмадым. Кейде мен көзім жұмып шамалы көзім ілініп кетсе дерек керек алатын да. Соның бәрін сөйтіп жүріп жүрген кезде сол жерге барған кезде ана дерек белгі басталды. Қайтадан қысты мінекей. Сөйтіп жаңа Асылбек айтты, мен жүрегім болып не қылам, бұған жүрегім ұстап жіберді деп. Сол жерде отырып, сол кісінің басында Құран оқыды. Құран оқығанда Ясин сүрені оқыған кезде қобыздың үнін көтеріп, сендер теңселіп шайқап жіберді. Демек сөйтіп тұр, Мұхаммед пайғамбардың белгісі келді маған. Мен өзім таңғалдым, демек ол жерде бір үлкен бір сондай дәрежелі әулие кісі жатыр деген. Ана жерде қаншама білмеймін, мен санаған жоқпын, құрғанда 20-30-дан кем емес бір бейіттер жатыр. Ескі бейіттер, соң тұрын суды аңған күні күтусіз қалған, ешкім Құран оқылмайды. Енді ары қарай біз енді биік сұйық су кезде көрсетіпіз Құран оқатын кезде төбеде атты кісі тұр деп. Яғни ол Қабанбай батыр деген сөз енді атты кісі. Атқан қолбасшы ғой енді. Ол кез келген батыр олай көрсетпейді, оның жүйесі бар. Енді соған шығыңдар дегенде қарасаң өзенді екі бөліп қойған, өзенді өте алмадық. Соны өзенді әйтеуір сағасынан өзіміз ағаш салдық, өтіп сөйтіп барам деген кешіп келді ғой. Мен алдында кетіп қалдым. Ертерек сол осы мені қан жылдам-жылдам сол бірінші мен баруым керек па сондай болды. Сабағыңызда жүрдіңіз ғой. Сонан басына барып қарасам жаңағы кесенеге келсем, Қабанбай батының тікелей ұрпағы ұлы Қабанбайдың ұрпағы 90 батыр деп тұрды. Мен бірден қуанып кеттім, болды, сосын сендерге қолым көтеріп алсын айқайлап, міне таптық осы жерді деп. Сөйтсем бұны 2011 жылы бір еркек, бір әйел қойған екен белгіні. Яғни ол ата жолынан болып тұр, бір ақ болсын қарлы. Аттары жазылады. Иә, сонан кейін сол жерде енді Құран оқыдық. Және ол жаңа Қызай деп аналар айтқан, Қызай тегінен деп тұр. Яғни осы жерін тарқату керек қой, неге ол жерге Қызай тегінен деп жазған? Қабанбай батыр енді ол Найманнан тарайды ғой енді. Найман бір бұтағынан тарайды. Бұл жерде Қызай тегінен деген сол жерін ғана мен әлде де неғым сол жерде енді біраз зерт жолда да біраз зерт тұрады бөлек-бөлек. Сонда қарап отсаң анау Қабанбай батыр бір жазықта жатыр дегенде келеді, өйткені сол төбеге шыққан деген мына жағы жазық, мына жағы ғой, және аңырақай соғысында ана жағын 3 шақырымды ауыл бар, ол қуыс таудың қойнауы екен. Бұл мына соғыс кезінде стратегиялық бұл үлкен бір сондай орын таңдалған екен де. Сол кезде мен түтінім түзу ұшқан жерде, яғни Қабанбай батырдың мәртебесі
асқан жер дейді, сол жерден дейді. Демек, мен ойдам өйткені ана жақтың төменде тұрады, ешқандай жазық көрінбейді. Бірақ жердің астынан шыққан кезінен кейін, ана өзенін өтетті, әскерлі шығарған кезде жауға төтенін соқ беруге болады. Бұлайша аз ғана әскермен тұрып, қауы мына жеңеміз деп бәрі лап қойған кезде, ана жердің астынан шыққанның, ананың астынан атты әскерлер шығарған кезде, шынды ол бір төтеннен болады да, ана жазықта сұлқан сондай соғыс болған. Соғысын және шауып келіп, жоқ болып өзеннен өтіп, талып қалуға да ана жерден. Ыңғайлы ана жермен көп адам жүре алмайды, көп қатар-қатар жүре алмайды. Сосын жеке-жеке бірінің артынан бірі жүргендер, оларды алыстан садақпен атып ақ, мынау жан жақтан қырып салуға оңай. Міне, осындай бір үлкен соғыс тәсіліне таңдалған жер екен де. Сол жағын байқадым. Содан кейінгі барып, енді жерден іздедік қой. Сол баласы бекер жатқан жоқ. Қабанбай батырдың. Яғни ана төбеде тұрған Қабанбай батыр болу керек деп. Белгі соны сендердің бұлында бастан, сендердің бәріңе бірдей Қабанбай батырдың бір ерекше белгісі болу керек еді. Соны ешкім белгі алған жоқ. Тағы күмән басталды. Сосын сонда да Құран оқыдым. Құран оқып енді сұрадым ғой мен, ал кім қандай белгі алды деп. Белгі жоқ, Нұрғиса айтты, бұл мен бір жерде жатқан жоқым. Сыдан кетін бір саузақты, соның таудың етегін жатырмын деп айтты деп түсті. Сосын сол уақыттарда бірден Қабанбай батыр маған белгі берді. Сол кезде сосын мен байқаған Қабанбай батыр мен үшін әр әулиенің, әрбір осындай жағалы бабалардың менде үш белгісі болады міндетті түрде. Бір белгі ол өзінің мынау кешегі өмір сүрген белгісі, екінші белгі оның әріректегі, үшінші белгі сол тұлғаның, сол әулиенің өзінің өмірі тұрған. Қабанбай батырдың бір белгісі осы жерде жатқан Қара Қыпшақ батырмен бірдей екен. Екеуін бастау, екеуін салыстырумен таң қалған. Неге астанадан онда Қабанбай батырдан белгі түсіп, осындай неге қойды десең, бұл жерде Қабанбай батырдың Қара Қыпшақ батырмен байланысты бұрынғы рухани соны қайталап тұр екен. Қаракерей Қабанбай, Қара Қыпшақ батыр деген өзім. Сонан кейін мен бостан 7-8 жыл, 10 шақты жыл бұрында мен өзім таң қалған. Қарахан батырдың хан болған ғой. Өте бір сондай кезінде қаншама қазақ елін осы жаудан қорғаған Қарахан батырдың белгісі бар, оң жақ жамбастан береді. Сол кейіне менде оң жақ жамбастан белгі береді, Қарахан батыр десем жүрмейді, Қабанбай батыр десем жүреді. Мен сол кезде таң қалған. Неге Қарахан батырдың орны Қабанбай батыр белгі беріп жүр деп ұмытып қалған. Кешегі барғанда сол есіме түсіп, та қайтадан сол белгі бастады. Сол белгіні берді, сол белгіні берді де жіберді. Сосын жібергеннен кейін мен қайтадан сұрадым. Егер де осы арамыз белгінің есімін қабыладым, егер де осы жерде Қабанбай батыр жатса, маған қайталап белгісін салыңыз деп. Артынша дереу белгісін салды. Сосын айтым, болды осы жерге жалау қадаймыз дегеніміз, осы мәнісі болды. Сонымен мен Қабанбай батыр Рушанда жегеде айтылды, осы жерде де, енді осы жерде енді қайта-қайта арасында қателесіп жүргеннен кейін, ол кеше ғана басталған, мына бұрынғы Құранға жалғанған, біраз қанша 5-6 жылдан бері, 10 шақты жылдан бері тәжірибеден өткен, мен сол аққуларымдан соларына үміт күтіп едім, қайта олардан емес, кеше ғана осы әлі енді ғана осы зікірге жалғанған солардан қайта көп көмек болды да, мына деректің нақтылығы. Зікірден. Өйткені ол 2 жылдан бері таңда кешке 367 күн болатын болса, күн көп болса, соның артында бір 5-6 күн ғана мүмкін зікірге қатыспаған шығар, қалған уақытта зікірге қатысып, тазы соның жемісі болды. Сол өйткені ол зікірден қуат екен, сол алған әйелдің алған дерегімен біз енді көп нәрсе шешілді мінекей. Сонымен Қабанбай батырдың Ғабдешмәлиұлының кезінде айтқан ол рас екен, сары белде жатқан, тағы да бір біздің сұңқарымызға келді, Қабанбай батырды таба алмайсыңдар, оны тек қана күзде табуға болады деп. Неге деп сон, күзде ана жер сап сары болып жатады, қалған ақты көрінді. Мына сары түспен байланысты 19-шы жерден қарама қалыс деген, сонда жұрттың көргендерін аяндарын бәрін жинастырған кезде, бәрі алып келгенде бүкіл белгімен алланың хикметіменен ана сол жерге барғанды көрдің, қалай жаңбыр жауып тұрды. Біз барғаннан кейін бар Құран оққаннан кейін жаңбыр тоқтады, таңғы болатын жаңбыр тоқтады, аспан ашылды өзін өзі, сонан бір самал жел соқты басына барған. Алла сақтасын, міне болды ғой. Сол күні бұрын деректердің бәрі болды.
Яғни тап сол жерде. Иә, сонан кейін, иә, сонан кейінгі енді онан кейін мен тағы әр оны шалғасын осы үйге келгеннен кейін көрдім. Бұл барлық Шыңғыс хан ата мен де Қабанбай батыр байланысты. Екі ордада біздің көп аталарымыздың осындай қуатты жерден қуатты шығатын халық керекті қуаттарды кезінде осы ысырап қылып біздер бүлдірмешін Шыңғыс хан бабамызда да осындай жауып тастаған екен, жерлеріне занавес тұр дейді. Қабанбай батыр да осындай жауып тастағаны жерлеріне, өйткені қазақ қауымында осындай бір жағдайлар келеді, қиямет басталады, халық әл бермей кетеді, жынданады, осы билікте жынданады, бәрі осындай ессіздікке түскен кезде, мастыққа түскен кезде, сол кезде осы қолбасшылар көтерілу керек екен деген. Абылай хан атамыздың да осындай құпиясы тұрған, жабық тұрған өзі осы құпияларға байланысты екен. Осы маған нақтылап көрсетті, енді тазарттыңдар деді, бірақ бұған енді біз әлі бұған масайрақ қуануға болмайды, өйткені бізге көрдіңіз бе, ана жерге әлі халық ұрпақтарының өзген түрлерін көрсең, мен Қабанбай батырдың ұрпағымды қолымда шылым, бұтында шорты киіп алған, сол жерден сен дәу болсаң да деп мен ұрыстым ғой, сөктім ғой, мына айтқысы келмей тұр өзінше, мен алланың өзінде өзім жауап беремін деп. Мен мешітке кірсем жалаң аяқ шортымен талай кіріп келіп жатыр да, ал мені көргеннен кейін ғана иман ана жалаң аяқ болмайды, тоңайды, шортымен болмайды деп шығарып жібереді да. Ал сөйтіп отырып жалаң бас жалаң аяқтарға мен неге оқисың дедім да, бұл жерде Құранның қадірін неге түсіресіз деп ескертіп кеттім. Осындай ана жерге барған қызды енді ана шалғана жүгіріп жүріп әртеуір қалған келіндерге, келіндер жалаңаш шалбарменен осындай қайтып бізді көргеннен кейін бар етегін жапты. Бұның бәрі осы біздің әулеттің, қазақ халқының жалпы тағдырына ырзап азғындағаны, мінекей шайтан қақпанына түскен ұлтының, бұл барлық қасірет барлық жерде бар, барлық отбасында бар. Бұны қазір мен кереметтім деуге болмайды. Міне осындай қазір енді Қабанбай батырдың басын көтеру үшін енді ол енді бір ғана оның басына дұрыс зираттай білу керек. Ал егер де осыны қазір біз түсінбейтін болсақ, Қабанбай батырдың басында жалаң бас қалашы ой мына жерде екен барайын мен қол жаясам дегенмен оның арты үлкен бір сынақ болып кетеді. Осыны халыққа ескерту керек. Енді ол оңай емес, өйткені біз 13 мына кордон дейді ғой, Қабанбай батырдың 13 әскер белдеуінен өтіп барды ол жерге. Біздің тақуалымыз сәйкес келмеді. Ол күмән болды. Күмән болды. Біздің және біздің әлі тазалығымыз, тақуалымыз сәйкес келмеді. Сондықтан осындай бізді тазартып апарды басына. Өйткені анау қиналдық, екі күн жүгірдік, осы ұйықтамады, қалай да әйтеуір бір жетіп қонсақ та деп. Бір жағынан мен енді ойлаған, енді мына көп жағынан бұл жерде шофер сынып кетеді да жолбасы. Мен қанша жол жүрмін ғой, шопыр шаршап кетеді де, болды мен қайтамын деуі мүмкін да. Сенен енді рахмет, алла разы, мұндай сөз шыққан жоқ, қайта бір жеті қонсақта табуымыз керек дедің. Екінші жағынан анау мен қудаладым ғой қанша деген Нұрғисанды, оны Асылбекті де қайта қайта айтып ұрысып қудалап отырдым. Ондай кезде көбісі мына ашудан қарама қарсы жабылып қалады. Әйтеуір оған неған жоқ, айтқанын істеді, жүгірді, көрді, алла разы болсын, оның сыйын енді Құдайдан ол болады. Сонымен бірге бұған үлес қосқан қазір енді айналып келгенде бұның бәрі Ада жол қоры, қыдырәлі Тарыбаев атындағы қор деп ашып, осыған әйтеуір жұрттың құрбандығын кешегі пітірсаған жинап, біз ешкімге қолымыз жайған жоқпыз, я біреуден көмек демеушілік сұраған жоқпыз, қандай жағдай болса дайын болып бардық әйтеуір. Мінекей әлде де алды осындай қор арқылдап сөйтіп осыған үлестерін қосқанда осылардың бәрі Қабанбай атаның қолдау түседі міндетті түрде қосылып жатыр. Әлде де енді Абылай хан ата бар, Шыңғыс хан бабамыз тұр әлінде, Керей хан бар, Жәнібек сұлтан бар. Бұлардың бәрін өзін осындай бір ерекше бір хикметпен ашылады мінекей. Соған біз не істеуіміз керек? Енді қазір соған дайындық керек. Зікірменен белгі алу, осындай өзіміздің тобымызды қалыптастыру керек, іздеуші кәдімгі. Жаңағы мен шеттен келіп қосылып жатырмын ғой, мен жаңағы сұңқар емеспін, жүрегім ашқан, зікірден хабар алмаймын, әйтеуір бір космосқа ұшып кетемін, тербеленіп отырамын. Жаңағы бесеуіңнің араңыздағы келе жатырған машинада ең күмәні мен болдым енді. Рас керек, мен күмәнданып отырмын, мен белгі алмаймын сіз қасымда ақыл сұңқарлар сияқты, қарапайым адаммын. Сонда өзіме өзім күресіп отырдым аға, мен өзіме не қойдым, не болса да, не айтады, қайда барамыз, жүреміз. Сен қазір өмір көрдің, бір жағынан мынау әйтеуір әскериде бір шыныққан тәжірибең бар, бұрай айтқанда сен төзімділік таныттың, оған рахмет. Өйткені бұндай жерде ол оңай нәрсе емес. Бір жағынан мынау қыспақ түсіп жатыр, белгісіз, күмән, қайда бара жатқанымыз, әйтеп былай былай бүкіл жерлер
төбе төбені аралап шарлап жүрміз. Қай жерде төбе болса, сол жерге барамыз. Қайттан орнына қайттан келеміз. Оның бәрі адамды бір мезі қылып жіберетін жұмыс қой. Бірақ енді осының бәрін ақпараттан өту керек болды. Екіншіден енді көрдің бе, мынау зираттың бұның қағидасы, бұл оңды біздің әлі дайын екеніміз, шикем екеніміз осыдан көрінді. Өйткені қазіргі кезде зиратқа қалай болса шығады деп өлең айтып бара салады да, машинаға мінеді де. Ал енді бұрынғы біздің өзіміз топта қалыстырғанда міндетті түрде жолға ораза ұстаймыз. Сосын жолда кезекпен кезек Құран оқып отырамыз, зікір салып отырамыз. Солдың кезек кезек мына аққу сұңқарын белгі алып отырады. Мына жерде пәлен әуле бас көтерілмей жатыр екен. Пәлен әлденің аты түсті деп біз сон Құран оқып отыратын болдық. Осылай Абылай хан атаның да белгісін солай алдық, солай солай жолдан жүріп баратқанда. Сөйтіп біз ана барған жерлерде ешқандай халыққа қосылмай өзінің аяқ табағын ыдыс аяғымыз бар. Бұл егер ондай жағдай болмағанның кезінде біз мына тамақтың өзін өткені ақпарат жоғалып кетеді. Жұртпен табақтас болып анау менен қара ақпарат кіргізіп алсаң, мынаның бәрін жоғалтып аласың. Сондықтан осылай бір өзінше бүйтіп тұрып қалыптасқанбыз. Керемет сондай бір топты жинастырдық. Бұның бәрі сөйтсек сол кездерде осындай аталардың басын көтеруге солар дайындаған екен. Бірақ олар енді сатып кетті деген артықтау болар. Орысша айтқанда отступился дейді ғой. Бір жағына тура жолының қисығына бұрылып алды. Өйткені оның алдындағы осындай кедергілерден кезеңнен өту керек еді. Сол кезеңнен мен енді өтуге белсеніп кіріскенде ең болмаса маған көмектеспесе де алыстан тілеулес болып отырып хабарын біліп отырып мына Астананы бұндай жағдай біз баяғыда үлгі көрсетер едік. Сол үлгілердің бәрі қалып қойды, қайттан басынан бастауға тура келді. Бірақ Құдайға шүкір сол басынан бастасақ та сол дәрежеге сендер олардан төмен болғанмен де бірақ олардың атқаратынан көп іс атқардыңдар. Ол кезде біз Саурық батырдың басын таптық. Ырысқұл бақсының басын таптық, мынау осы төртінші. Сонан кейін мен өзім жоғалып кеткен осындай төбенің басында қалған Ырғыздың бойынан жеті атамды әкем білмейді, соны өзім тауып алдым мінекей. Мұнда осындай хикметпен өсіп біз тауып алдық. Бұл осы енді төртінші ең күрделі, ең бір сынақтан өткен, осы тезден өткізген бізді жағдай болды. Ал енді ар жағында бұны қалай болады деген сұрақтар туып жатыр ғой. Бұны жұрт енді қалай қабылдайды, олай деген арстана деп қойған, халық қабылдамайды деген сияқты мен әңгімелерін. Мен ондай әңгімелерге ешқашан да көңіл бөлмеймін. Өйткені неге? Бұны енді Құдай өзі дәлелдейді. Біздің істеген амалдарымыздың дұрыс бұрысын Құдай өзі Құдай қалай дәлелдейді. Енді осындай көріп келдерге қабаң мен батына өз басына шақырды. Басыма кел деп. Көрсетіп басына. Сол жерге барған кезде ерекше бір хикметтер басталады мінекей. Халық тазара бастайды рухани. Оны біз ешқандай жаңағы басты қатырып, оған жобар жасамастан Құдайдың өзі соны халыққа істетеді. Ар жаққа енді бұның бұрын рухани жағынан біз енді кешегі мынау бастан арыста болып жатқан жағдай. Осы Қабанбай батырдың әскерлері көтерілді, қолбасшы келді, міне бірінші басталды. Бұл деген не? Енді сендердің әрқайсың отбасыларыңда, үйлеріңде әрбір әулеттерде жарылыс басталады деген сөз. Ол жалпы олай көрсетті ғой. Яғни біз оқ-дәрінің бәрін ішімізге жинап аламыз араменен. Сол оқ-дәрінің бәрін жарат. Міне бізге жинап алған. Біздің денеміздің бәрі қазір соны оны отын дейді, Құранда айтқан. Лахаптың қолы құрсын дейді. Оның әйелі отын арқалап кіреді деген. Біздің әйелдеріміздің бәрі қазір отынға айналып келген. Яғни дозақтық. Ішіне барлық жан қуаттарының бәрін сасық иістері жинап алған. Сасық иіс деген ол үлкен бомба ғой ол деген. Арыста болып жатқан жағдай осымен байланысты. Қабанбай батырмен міндетті хабар келді, байланысты. Байланысты. Енді Шыңғысхан бабамызбен қандай байланысты бізге аманат түседі. Соған енді біз енді бұл жерде бұл спорттан өте жоғары тұрған дайындық керек. Яғни сен спортта кез келген уақытта тамағын ішесің, нәпсіңе тиіп қайта келінше нәпсің қалауын жүріп күш жинайсың. Ал жерде керісінше мінекей. Қазір міне аяғыңа мәсі киіп алғаның, осының бәрі сол дайындық. Өйткені сен аш құрсақ жүруің керек, іштің деген жағуың керек. Енді біз қазір көкірек әулиенің басынан өттік. Көкірек әулі деп мен неге айтты деген ой болды. Мен қазір көкірегім ауырып жүр екі күннен бері. Келгеннен бастап көкірек ауырды, сол көкірекке дем түсіп жатыр. Жақсы, енді біздер тылсым жолмен барып жаңағы таптық та. Иә.
Ал ғылыми түрде қалай дәлелдейміз оны? Қазір ғылыми түрде дәлелдейміз. Әрине, бұл ғылыми түрде, бұл міндет түрде ол керек. Соған байланысы біз басында бастаған 83 әуле әмбелердің басындағы қандай жұлдыздың әсері бар, қандай жүйкеге емдер болады, ағзаға деп. Осыларын бастағанда елбілік рухани жаңғыру басталды да біз тоқтат қойды. Яғни ол әзір ол піспеген деген сөз. Бұл бұндай ғылым тек қана қазақты қалқында бар. Бірақ сол қазақ қалқында бұны өлшейтін, құралын шығаратын бізде ондай дәреже жоқ. Яғни ондай фотоаппараттар жоқ бізге. Ғылыми түрде сөз жерде енді бұны біз ғылыми түрде ғылымдық тұрғыда келетін болсам біз оған ұзақ әлі біраз жылдар келіп біз оған дайындалуымыз керек. Әр жердің өзінің өрісі болады. Әрбір әулиенің, әрбір осындай батырдың өзінің белгісі болады. Сол белгінің өзінің таңбаны өлшеуге болады. Ол қуаттық жүйе болады. Оның басында өтетін мына тазару істері осының бәрі айналып келгенде үлкен ғылым тұрған. Бірақ бұл ғылымды қазақ халқы қазір мәңгүттенді. Бұны біріншіне мына масқамыз құртты. Қазір мынау тарихатымыз құртты. Қазіргі жағдайда көрінбе мына арысты осында жағдай болып жатыр. Бұл да Алланың ғылымынан. Бұл неге ондай болды? Бұл қазір біреу үйін тастап қашты, біреу пұлын тастап қашты. Біреулер бүгін таңертең баласымен бірге оянып еді, сол баласынан айырылып қалды. Біреулер тағдырын таңертең жоғалтып алып, кешке қайтан табысып жатыр. Бұл жерде бар кредитте. Сенің мынандайың бәрін ұмытты. Сол жерде халық мінекей қорқыныш кірді. Мұна өлім бар екен, ажал бар екен ғой деп. Сол кезде ол туысқанын іздей бастайды. Өмірдің мәнін мінекей арыстың бағында түсінді мінекей. Яғни иман келді. Иман деген сол. Алла солай иман берді. Бірақ осы жерде арада қаншама адамдар енді опат болды, шығын болып жатыр мінекей. Осында енді су тасқыны тұр. Су тасқыны болады. Су тасқыны болады, ол қандай болады? Қанша адам мұқымның қазасына байланысты? Әлде біз оны былай тек қана дүниелік шығынмен өткіземіз? Ол да біздің етімізге. Сол уақытта мен өзім көрдім. Алматыда тоған бұзылып, сол танық лайырлас судың қалқты осы алға басып, бүкіл анау каменке дейді басынан кезде, сол кезде мен таңғалдым қарап тұрып. Ойпырмай Құдайдың құдіреті. Жұрттың бәрі есігін алып, үйін сақтаймыз, қаптардан құм төсеп қойып жатыр, мәшинемен әкеліп, анау келеді де лай ғой батпақ, сөйтеді де қаптың үстінен секіріп өтеді де. Толқынбақ болады, мен таңғалдым, бұл қалай сонда? Қаптың үстінен секіріп айналып өтеді. Ол деңгей төмен ғой. Сөйтіп сонда анау қаншама батпақ, ол жұрттың бәрі қой қойып жатқанда бір еркектің соңына жүз өткен көрін. Басқа ештеңенің керегі жоқ, маған тек бала шағам болса дейді. Міне. Ән жерде халықтың қазір өз аяқ астынан өзгергенін көрдім да. Жұрттың түріне қарап, ол сенің қазір ел билік анау жиып қойды, ішіп қойды, оның бәрі қалды. Ол сенің пұлың, дүниең, машинаң ештеңе керек болмай қалды да. Бірақ нәрсе қалды, тек осыдан қалай аман қаламыз деген халықты. Енді осындай, мен Алла тағала біз оятады өмір деген. Сондықтан халыққа қазір бұны біз қолдан жасап жатырмыз. Бұның бәрін біз өзіміз сұрап алып жатырмыз. Бірақ бұлардың бәрін жеңілдетіп, ең алғашқы рет осы экономикалық дағдарыстан да, рухани дағдарыстан жеңу арқылы біз барлық дағдарыстан меңгеріп, әлем алдында ең үлгі болатын халыққа айналамыз. Бірақ оған дейін біздің мына біз Тоқаев, Назарбаевтан бастап бұлар әзір көнбейді. Бұлардың бәрі азап пенен осындай халықпен арасында болады. Әбләзовке де қауіп. Егер алдында түскен Әбләзовтің бетперде шешіледі деді. Мен бұл зікірден неге түсті дедім ба? Сонан кейін ол халық ондайға түсіп жатқан кезде тағы көшеге шығайық деп айтады. Міне бертпесің ғой, қалғанда қиналып өткенде біз мына билікті ауыстырсақ, сендер көшеге шығып билікті ауыстырып осының бәрін түзеуге болады деп. Мен соны жаздым. Айналайын Мұхтар, қараш, ертең су апаты келеді, басқа апат келеді, әлем қирап жатыр. Соның бәрін сен билік ауыстырып түзейсің бе деп. Бұл жерде басқа нәрсе, Құдай ауыстырады бізге. Бізге ниет бұру керек пе? Бізге халықтың ниетін мына рухани жағдайға қалайда бұру керек. Халықтың артынан мына рухани сұратын болатын болса, мына ел биліктегі отырған арамдар, мына жаулыққа тыйым салдыр, Құдай өзінен жоқ болады. Олар соған зар болады. Міне қазір бас киімді халық зар болады. Мінекей соған келді. Ана ақжолық мектеп директорынан бастап осында қудалады ғой. Осыған енді олар өздері зар болады. Себебі неге? Әрқайсының оттарын басында мынау арыстың, міне арыс деген сөз бар ғой. Арыстың жарылысы басталды. Сол арыстың Қабанбай батыр арыс қой.
алты арыстың ең жоғарғы қуат жүйесін меңгерген. Алты арыстық қуат қаламбай атада тұр мінекей. Сол алты арыстық арыста жарылыс басталды. Бұл таңғаларық біз әлі қайда бұның алда тұр бұны. Келесі енді Құдай қаласа Абылай хан бабаның ханның басын көтереміз деген сол қашан болады? Бұл енді қазір мінекей біз енді бүгіннен ертеңнен бастап біз дайындықты бастап кетеміз. Бұл дайындық көрдің бе? Бұл жерде тек қана біздің мынау сол зікірден хабар алып ана жерге бара салып мына 80 шақырым ғой ол емес бұл жерде біздің өзіміздің ниетімізді мына апты қалай жарысқа баптайсың міне ашықтырасың оны әбден таңастырасың сол сияқты бұл да әлі міне қазір сен өзіңді өзің баптасаң Абылай хан бабам мен баруым керек мен қалай да соған тазарып баруым керек деп намазың құлшылығың бәрін уақытымен орындап сонда іштей бір дайындық керек мінекей сонда ғана біз ол ал арада әрине кедергілер болады күмән салдырады осындай кеше көрдің ғой енді біз тәжірибе жинадық қаншама жерді аралап қаншама белгіменен енді оны айта берсең енді бір белгі туралы бір айтып кетейінші иә енді зікірде бір белгі түстедіңіз ғой иә машинам сары иә сары машинаны бір көктен бір қарап тұр иә қарап тұрады деді сармай көрдің ба сары жерге сездім аға өйткені бір кедергісіз барып келдік қой иә бір кедергі бір кедергісіз барып анау деген былай жүрсек бұл жерге сынып қалатын еді иә енді үйге келіп кеше ғана сынып қалды амен соны қайтып істеп алдым енді құдайға шүкір жолда сынбағанын айтамын ғой солай апарды алып келді бұның енді осы кішкентай ғана топ біздің осы жиналып отқан бір бірімізге мынау қалай да бір бірімізге қуат алмасуменен айналыстық яғни білгеніміз үйреттік бір біріміздің әйтеуір сөз жүзінде бір бірімізге осыны сөз майданына қатыстық осылар жинастыра жеңіз қазір басымыз сөзіміз ниетіміз бір жүйеге келді ғой осыған алланың берген біздерге сыйы мінекей бірінші осы қабанбай батырдан бастады енді әрі қарай біздің тобымызды көбейтуіміз керек яғни ол қалай әркім өзінің ата бабасының әруағына жалғану керек халыққа енді мынау арыстың жағдайын көрген халыққа біраз сабақ болған шығар ал бұл сабақ болмаса онда әлде сабақ болатын мінекей осыған келе жатырмыз жақсы амандық болсын ағайын дегендей